Астанадан сөйлеп тұрмыз. Армысыздар, 24 кезет арнасында Астана бағдарламасы. Бас қаламыздың басты жаңалықтары алдағы 5 минуттан. Бүгін көретіндеріміз. Қала күніне дейін бас қаламыздың жолдары тақтайдай тегістеледі. Медицина қызметкерлері зертханалардың жұмысын жандандыруда. Астанада пәтер және автокөлік салонын тонау көбейген. Спорт сүйер қауым үшін елорда күні шеңберінде ерекше жарыс өтеді. Осы және өзге де ақпараттар арнамыздан алыстамаңыздар. Былтырғана қала көшелері күрделі жөндеуден өтіп, көшелер кеңейтіліп, бірнеше шақырым жол салынған еді. Қала әкімі Иманғали Тасмағамбетов 14 көшені аралап көріп, мердігерлік құрылыс ұйымдарының жұмыс барысымен танысып, бірқатар тапсырмалар берді. Жаңа жол салу, тұйық жолдарды ашу, қала маңындағы аймақтарда жол инфрақұрылыммен қамтамасыз ету жұмыс кестесінен түспейтін мәселе. Жұмыс барысын жіпке тізіп түсіндіріп, қала басшысына есеп берген мердігер құрылыс ұйымдарының басшылары жұмысты 1 шілдеге дейін аяқтауға уәде берді. Бұның барлығы қала күні қарсаңындағы игі істер. Емханалардың қазіргі жағдайы қандай? Мамандардың біліктіліктерін жоғарылату қалай жүріп жатыр? Зертхана қызметіндегі сапа менеджментін даярлау тақырыбында Астанада ақ халаттылар бас қосты. Мамандар елдің барлық аумағында зертхана қызмет үшін сапа стандарты болуы тиіс дейді. Негізінен инновациялық технологиялар, клиниканың маңызды екенін атап өткен мамандар шетелдік әріптестерімен пікір алмасты. Түрлі саланың дәрігерлері медицинаның сапасын жақсартуға бағытталған жобаларын ұсынды. Соның бірі бүгінгі таңда өзекті мәселеге айналған бедеулік, белсіздікпен күрес. Самое главное. Диагнозды дұрыс қою үшін біздің зертханалық жұмыстарымыз оң нәтижелі болуы тиіс. Мәселен, гинекология саласында болашақ ананың денсаулығын бақылауға алғанда, құрсақтағы сәбиді де біздің пациентіміз деп қараймыз. Жаңа технологиялардың көмегімен ұлт болашағын ойлап, халықтың денсаулығын жақсарта аламыз. На трех языках. Астанада үйірлері бір айда 10-нан астам пәтер тонаған. Жедел іздестіру шараларын өткізу кезінде криминалдық полиция қызметкерлерінің назарына Қарағанды облысының 22 жастағы тұрғындары ілікті. Ұрылар қылмыс үстінде ұсталған. Қарақшылар пәтерлерді кілтпен ашып, бағалы нәрселерді көздеген. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Бұдан бөлек автокөлік салонынан қомақты қаржы, бағалы заттарды тонаумен айналысқан қылмыстық топ құрықталды. Олар ғаламтордан клубтың құпия санын ашатын арнайы бағдарламаны көшіріп алған. Сол арқылы жүргізуші көлігін пультпен жапқан бойда кері ашып отырғаны белгілі болды. Қазір олар уақытша тергеу уақытысында. Машина ашқан кезде, олар қарап тұрған, машина жабылған кезде, олар сол қондырғыны қосып, машинаны ашып, бағалы заттарды алып кетті. Бағалы заттар ұрлық жасаған. Олардың айтуы бойынша, олар түнгі мезгілде жасаған, көбінесе түнгі кешкі мезгілде. Және олардың айтуы бойынша, олар ғаламтор беттерінен осындай қондырғыны іздеп, тауып сатып алған болатын. Қала күні жақындап қалды. Елордада аталған мереке аясында түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Солардың бірі спорттық бағдарлама. Спорттық шараға 1000-ға жуық адам қатысады. Атап айтқанда еліміздің қалалары мен Астананың жастары бар өнерлерін ортаға салады. Елорда тұрғындары мен қонақтары әлемдік және отандық хип-хоп мәдениеті мен спорт жұлдыздарының спорттың түрлі тәуекел түрлерінен жеңімпаздардың өнерін тамашалайды. Сонымен қатар елордалық граффити шеберлерінің үздік еңбектерімен танысады. Астана қаласы мәдениет басқармасының бастығы Болат Мажағұловтың айтуынша, биыл ашық аспан астында өтетін халық көп шоғырланатын мерекелік жиындарға көп мән беріледі. Огромный интерес у еліміздің басқа аймақтарынан келетін қонақтар жазғы демалысы шілдеге келіп тұрса, Астана күнін бірге тойлауға асығады. Ал біз әр тұрғынның талғамына, қызығушылығына сай келетін түрлі бағдарламалар әзірлеудеміз. Атап айтқанда, ашық аспан астында өткізілетін спорттық шараларға көп мән беріп отырмыз. Ат жарыс, қазақша күрестен бөлек тәуекел толқында жарысын ұйымдастырамыз. Спорт сүйер қауым үшін бұл да бір жаңалық болмақ. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Бағдарламамыздың басқа да сандарымен арна сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден таныса аласыздар. Амандықпен жүздескенше.